Мерейтой қарсаңында Астанаға жасалып жатқан тарту көп. Бүгін қалада мұқым тымыды төңірегінде теңдесі жоқ паралимпиадалық жаттығу орталығы ашылды. Онда паралимпиада спортшылар мен мүмкіндігі шектеулі жандардың спортпен шұғылдануына бар жағдай жасалған. Елбасы нысанды аралап көріп, спортшылар мен бапкерлер құрамымен әңгімелесті. Кейін шаһардағы жаңа Ақжайық саябағын ашып, қазақтың батыр қызы Мәншүк Мәметованың ескерткішіне гүл қойды. Гүлжан Марқабаева рет-ретімен. Чемпионға құрмет елбасы жаңа нысанға кірмей тұрып, Рио паралимпиада ойындарының чемпионы Зульфия Габидуллинаның қарсы жүріп қолын алды. Бұл президенттің спортшыға деген, оның табандылығына деген құрметі болса керек. Елбасы оның өмірге құштарлығын үлгі етті, сәттілік тілеп арқасынан қақты. Благодаря такому клубу у нас еще больше будет спортсменов. Вот, глядя на вас, должны понимать, что Бог дал руки и ноги, ходи и радуйся. А вот так вот восстановиться, как вы, это героизм. Спасибо. Ол Қазақстандағы бірінші халықаралық деңгейдегі мамандандырылған паралимпиадалық жаттығу орталығы. Жалпы тымынды төңірегінде теңдесі жоқ спорт нысан деп сенімен айтуға болады. Ауқымы да айтарлықтай. 5000 шаршы метрді алып жатқан алып нысанды бүгін елбасы аралап көрді, бағасын берді. Могут не Мемлекет басшысы ойын залы мен жаттығу алаңын аралап, спортшылармен жаттықтырушы құраммен емен жарқын әңгімелесті. В семье 6 человек, Александр, двое теннис играют. Жобаның жалпы құны 1,7 миллиард теңге, және бұл нысан жеке инвесторлардың көмегімен салынған, баса айта өткен жөн. Қазір тек Астананың өзінде жеке инвесторлар 8 спорт нысанын салып жатыр. Президент тынымсыз айтып жүрген бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі осы болса керек. Ал қазақстандық паралимпиада спортшылары бұл күнді ұзақ күткенін айтады. Олар енді қазақстандық чемпиондардың қатары молая түсетініне сенімді. Об этом мы только мечтали, а теперь он есть. Мұндай нысан бізге тек арман болатын. Сол арман Астананың 20 жылдығы қарсаңында орындалып отыр. Бұл нысан бізге ауадай қажет еді. Енді спортпен шұғылданып, паралимпиада ойындарына қатысатын спортшылардың саны арта түседі деп сенеміз. Сондай-ақ бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Пхенчхандағы паралимпиада ойындарының алтын жүлдегері Александр Калядинге мотоцикл сыйға тартты. Мемлекет басшысы оның бұл жеңісі миллиондаған қазақстандық жанкүйерлерге қуаныш сыйлаған және бұл жеңіс жас ұрпақ үшін лайықты үлгі болатынын атап өтті. Нұрсұлтан Әбішұлы тамаша сыйлық тарту етті. Харли Дэвидсон мотоциклы. Бұл менің арманым еді. Барлығын Астананың туған күнімен құттықтаймын. Ал орталықта біздің спортшыларға барлық жағдай жасалған. Сондықтан келіңіздер, жаттығыңыздар. Паралимпиадалық қозғалысқа қосқан зор үлесі үшін бүгін Азия паралимпиада комитетінің президенті Маджид Рашид Мырза Нұрсұлтан Назарбаевқа Азия паралимпиада комитетінің құрмет орденін табыс етті. Бұл Азия паралимпиада комитетінің алғашқы құрмет ордені. Біз сіздің бұл салаға сіңірген еңбегіңізді білеміз. Тек спортта емес, көрсетіп жүрген бар қамқорлығыңыз бен қолдауыңызға алғысымызды айтамыз. Бұл нысанның естігі тек паралимпиада спортшыларына ғана емес. Шынығам деген мүмкіндігі шектеулі жандардың барлығына ашық. Тегін. Астанада қазір 20 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан тұратынын ескерсек, бұл елорда тұрғындарының осы бір тобына үлкен тарту болғаны рас. Толық мүмкіндік шектеулі адамдарға бейімделген. Сонымен қатар бұнда 10-нан астам спорт түрлерімен адамдар айналысады. Мысалға келетін болсақ, бұл голбол, сосын отырып ойнау волейбол, пауэрлифтинг, паратэквондо, парадзюдо, сосын арбада отырып билеу және тағы да басқа спорт түрлері бар. Сондай-ақ бүгін мемлекет басшысы Ақжайық саябағын аралап көрді. Бұл Батыс Қазақстан облысының Астанаға тартуы. Саябақта Кеңес одағының батыры, Қазақтың батыр қызы Мәншүк Мәметованың ескерткіші де тұр. Елбасы оған гүл шоғын қойды. Нұрсұлтан Назарбаев Батыс Қазақстан облысының жұртшылық өкілдерімен, елордадағы Сарыарқа ауданының тұрғындарымен және Мәншүк Мәметованың туыстарымен емен жарқын әңгімелесті. Мемлекет басшысы өңірлердің Астанаға тартуы жобасы елорданың әлеуметтік һәм мәдени өмірі үшін маңызды екенін атап өтті. Барлық облыстар өздерінің істерін жасап жатыр. Елдің елордасы ғой. Барлығы қатынасында бәде. Бүгін қаражат болғандықтан емес, әр жерде әр облыстың мүддесі болу керек. 20 жыл деген не тарих үшін? Қас қағым уақыт. Соның ішінде мынандай қала орнатылды. Миллионнан артық тұрғындары бар. Керемет. Қалды. Көңіл күйі бар жоқ.
Счастливая пенсионерка я. Уважаемый Нурсултан Абишевич, мы жители района Сарыарка благодарны вам за то, что вы делаете для нас, для нашего города. Построили новые дома, объекты. И позвольте поздравить вас с 20-летием нашей столицы. Пожелать вам здоровья, успехов. Ассаламу алейкум, халам халай. Кеңес одағының батыры, қазақтың батырғызы Мәншүк Мәметоваға Астанада арнайы ескерткіш тұрғызу көпшіліктің көкейінде көптен жүрген ой болатын. Бүгін соны батырдың жерлестері жүзеге асырды. Бізге өте, өте ұнады. Во-первых, бұл тамаша жасаған тазалығы қазақтың қызының қай жерде жұмыс істемесе де, қай жерде воевать етпесе де өзін ұстап өлген. Ескерткіштің авторы қазақстандық мүсінші Мұрат Мансұров. 4 айлық жұмысының Астананың туған күніне күллі облыс атынан сыйлық болып тартылуы мүсінші үшін үлкен мәртебе екен айтады. 4-5 айдың ішінде біз осы қолаға аударып шығардық. Мына да үлкен жұмыс жасағанда ол бір үлкен топ мамандар қатысады. Енді Астананың оң жағалауында Жеңіс пен Бөгенбай батыр көшелерінің қиылысында қаршадай қыздың қасқайып тұрған ескерткіші елордалықтардың жиі жиналатын орнына айналмақ. Себебі Ақжайық саябағында бұл ескерткіштен бөлек 100 адамға арналған амфитеатр, су бұрқақ, түрлі танымдық алаңдар бар. Тарихи һәм танымдық мәні зор бұл алаңқайда болашағы зор қаланың болашақ тұрғындары үшін игілікке айналатыны хақ. Гүлжан Марқабаева, Назымгүл Күміспаева, Еділ Ермекбаев, Өмірбек Ізімов, Санжар Жартиев. Президент Теле радио кешенінің көмегімен хабар 24.